Яхуданың хаты. Бірінші тарау. Иса Масихтың басыбайлы қызметшісі, әрі Жақыптың туған інісі Яхудадан Құдай әке сүйіспеншілікпен өзіне бағыштап, қасиетті халқы болуға шақырған. Иса Масих аман сақтап жүрген сенушілерге дұғай сәлем. Ол сендерге шапағатын жаудырып, амандық, тыныштық және сүйіспеншілікті молынан сыйлай көрсін. Сүйікті бауырластарым, мен бар ынтаммен бәрімізге ортақ құтқарылу туралы хат жазбақшы едім. Алайда, Құдайдың өзіне бағыштаған, халқына бір жолы аманаттаған, бәріміз сенетін шынайы ілімін жан сала қорғауды ескертіп жазуымды қажет деп есептедім. Себебі араларыңа бірқатар адамдар білдіртпей ұрланып еніп алыпты. Осы арсыздар сотталуға баяғыдақ белгіленген болатын. Олар азғындықтарына сылтау ету үшін Құдайымыздың рахымы туралы ізгі хабарды бұрмалайды. Сонымен қатар, олар Иса Масихты бірден-бір әміршіміз әрі еміз деп мойындамайды. Сендер ежелгі замандағы мына жайттарды түгел білсеңдер де, оларды қайтадан естеріңе салып өткім келеді. Еміз Иса өз халқын Мысырдан құтқарып алған еді, ал кейін көпшілігі қасарысып, сенбегенде ол солардың көздерін құртты. Сондай-ақ өздерінің билік жүргізуге тиесілі орындарын сақтамай, мекен тұрағын тастап кеткен періштелерді де ескеріңдер. Еміз оларды соттайтын ұлы күн жеткенше тозақтың қара түнегінде мәңгі шынжырлап сақтап отыр. Сол сияқты Соддом, Гоморра және маңайындағы қалаларды ұмытпаңдар. Олардың тұрғындары жыныстық азғындықпен әуестеніп, табиғатқа қайшы ұятсыздықтарға салынғандар үшін жазаланды. Сонымен олар мәңгілік отта азап шегетіндердің мысалы болды. Дәл осылайша араларыңдағы сол түс көрушілер өз тәндерін масқаралап, ешбір билікті елемей, абыройлы билеушілерді балағаттап жүр. Ал тіпті бас періште Михаил Муса пайғамбардың мәйті туралы шайтанмен айтысқанда, оны балағат сөзбен айыптауға дәті бармады. Ол жаратқан ие саған жазаңды тартқызсын деп қана қойды. Бірақ сол алдамшылар өздері түсінбеген нәрселер туралы жаман сөз айтып қарсыласады. Олар жабайы аңдар сияқты ақылдарымен емес, түйсіктерімен ғана білген нәрселер арқылы өздері жойылып кетпек. Бұлар қасіретке қалмақ. Олар қабыл таңдаған жолмен жүреді, және балағам іспетті өздері алатын сыйына қызығып, алдамшылыққа беріледі. Ақырында олар қорақ сияқты қиқарлықпен қауым жетекшілеріне қарсы бас көтергендер үшін құртылмақ. Осындайлар достық дастархандарыңа еш қаймықпастан келіп, тойынып алып, сендерді лас дақтар сияқты ұятқа қалдырады. Мұндай адамдар жаман шопандай тек өз қамдарын ғана ойлайды. Олар жел айдаған жаңбырсыз ақша бұлт іспетті. Әрі күзде жеміс бермейтін, тамырымен жұлынған, бір жолы өлген ағаш секілді ешбір пайда келтірмейді. Қайта олар ұятсыз істерін паш етіп, көбік шашып, қоқыр-соқыр әкеліп жатқан теңіздің буырқанған толқындарына ұқсайды. Осы азғырушылар кезбе жұлдыздай тура бағытта сілтей алмайды. Оларға тозақтың мәңгілік қара түнегі дайын тұр. Бұлар туралы адамзаттың 7-ші атасы Енох пайғамбар былай деп алдын ала айтқан еді. Тыңдаңдар, еміз өзінің 10 мыңдаған қасиетті нөкерлерін ертіп көктен түспек. Ол бәрінде соттап, әділетсіздердің зұлымдықпен істеген барлық жаман істерінде, арсыз күнәһарлардың оған қарсы айтқан күллі қатал сөздерінде әшкерелеп, жазаларын тартқызатын болады. Мұндайлар ұдайы наразылық білдіріп, күңкілдеп жүреді. Олар жаман құмарлықтарына салынып, бас пайдалар үшін мақтанып, өзгелерге жағымпазданады. Ал сендер
сүйікті бауырластарым, еміз Иса Мәсіхтің елшілерінің алдын ала айтып кеткендерін естеріңе түсіріңдерші. Олар сендерге осы соңғы заманда өздерінің арсыз құмарлықтарына салынып, шынайы ілімді келемеждеп жүрген адамдар шығат деген еді. Қауымдарға жік салатын мұндайларда киелі рух болмайды. Қайта олар күнәһар болмыстарының жетегінде жүреді. Ал сендер, сүйікті бауырластарым, өздерің сенетін Тәңір иенің қасиетті де пәк таза ілімінің негізінде рухани өсіп толысуға ұмтылыңдар. Киелі рухтың жетелеуімен сиыныңдар. Әрдайым Құдайдың сүйіспеншілігіне бөленіп, жамандық атаулыдан сақтаныңдар. Еміз Иса Мәсіхтің қайта оралғанда өздеріңе шапағатын тигізіп, мәңгілік өмірге жеткізуін аңсап күтіңдер. Ізгі қабырға күмәнданып жүргендерге қайырымды болып, оларды ынта жігермен тозақ отынан құтқарып алыңдар. Ал жалған ілімдерді ұстанған, басқаларға аяушылық танытқанда, күнәнің ықпалынан шошына сақтаныңдар. Олардың азғын болмыстарынан бастау алатын арам істерінен жиреніп, аулақ жүріңдер. Сендерді адасып кетуден сақтап, өзінің нұрлы, салтанаты көрінген күні қуанышпен, мүлтіксіз таза күйлеріңде өз алдына тұрғызуға бірден бір Құдайымыздың құдіреті жетеді. Ол бізді еміз Иса Мәсіх арқылы құтқарған еді ғой. Даңқ пен ұлылық, құдірет пен билік күллі өткен дәуірлерде болғандай, қазірде мәңгілікте оныкі. Аумин.